Дүниетану сабағымызды бастаймыз. Балалар, бүгін біз дүниетанудан болашаққа саяхат бөлімін бастаймыз. Бұл бөлімнен сен туған өлкең бойынша туристік маршруттар жасауды үйренесің. Техникалық прогрестің адам өміріне әсерін зерттейсің. Бренд деген сөздің мағынасын білесің. Қазақстанның ұлттық брендін жасауды үйренесің. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менің туристік маршрутым. Сабағымыздың мақсаты туристік маршрут жоспарлаудың мәнін білесің. Қазақстанның көрікті жерлеріне туристік маршрут құруды үйренесің. Туристік маршрут деген не? Туристік маршрут немістің маршруты деген сөз мағынасында. Туристер жүріп өтетін бағытты күні бұрын жоспарлау арқылы тарихи орындар мен мәдениет ошақтарын аралап танысуға бағытталған. Сонымен қоса табиғат ескерткіштерімен танысуға арналған жол дегенді білдіреді. Балалар, жаз жақындап қалды. Сен өз еліңнің мәдениеті мен тарихы жөнінде көбірек білгің келеді. Неден бастауды, қайда баруды ойластырып жүрсің? Ендеше алдымен туристік маршрут құрудан бастайық. Маршрут деген сөзді естігенде нені елестетесің? Ең бірінші, туристік маршрутты жоспарлау керек. Ол үшін бізге қандай құралдар қажет? Әрине, ол үшін бізге интернет, карта, түрлі оқулықтар, энциклопедиялар, ақпарат құралдары керек. Нені білу керек? Бірінші, баратын бағытыңды, саяхаттың мақсатын, көлік түрлерін, қаражат шығынын, қажет уақытты білуің керек. Туристің назарына. Туристің таңдап алған бағытына туристік фирма өз қызметін ұсынады. Туристерге көлік және экскурсия жетекшісінің таныстыру қызметі көрсетіледі. Яғни, қазір балалар туристке бару үшін туристік фирмалар өз қызметтерін ұсынады екен. Туристер барған жерінде тарихи және табиғи ескерткіштермен танысады. Мұндай жерде экскурсия жетекшісінің көмегі қажет. Балалар, оқулығымыздың 125-ші бетінде Қазақстанның туристік бағыттарға жобаланған картасы берілген. Алдымен қай жерден бастайтыныңды анықтап алу керек. Картадан баратын жерлерді белгілеп, нысандарды нақтылау керек. Мысалы, киелі орындардан бастап, табиғаттың көрікті жерлерімен аяқтауға болады. Қазақстанның тарихи орындарына саяхат жасайық. Қазақстанда халық құрмет тұтатын қасиетті жерлер көп екен. Суретте біз осы қасиетті жерлерді көріп отырмыз. Бұл Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, Арыстан Баб кесенесі, Айша Бибі кесенесі, Бекет Ата жер асты мешіті. Бұл орындар тарихи және мәдени ескерткіштер қатарына жатады. Олар өткен ғасырлардан сыр шертеді. Отанымыздың оңтүстігіндегі туристік бағыттармен жүріп отырсаң, көпшілігі рухани киелі орындар саналатын тарихи ескерткіштерден тұрады. Тарихи ескерткіштер мемлекет тарапынан қорғауға алынған. Сен білесің бе? Нұр-Сұлтан қаласында аспан астындағы Атамекен мұражайы орналасқан. Онда Қазақстанның барлық қалалары мен тарихи ескерткіштерінің кішірейтілген модельдері көрсетілген. 1,7 гектар алаңда, бұл 2 футбол алаңындай болады. Елді алақандағыдай көруге және оның
сәулет ландшафт тарихымен танысуға болады. Картада 14 облыс пен 2 республикалық маңызы бар қала Нұр-Сұлтан мен Алматы орналасқан. Тапсырма балалар. Елордамыз Нұр-Сұлтан қаласы бойынша немесе өз өлкең бойынша туристік маршрут жасап ұсын. Жақсы балалар. Тапсырмаларды мұқият, ұқыпты орындаймыз.